Бұл оқиға 1982 жылдың жазында болған. Ұлыбритания тарихындағы ең таңғаларлық оқиғалардың бірі. Майкл Фаган есімді жұмыссыз, өмірден түңілген және психологиялық тығырыққа тірелген қарапайым азамат түн ортасында Букингем сарайының қабырғасымен өрмелеп, күзеттің көзіне түспей ішке кіріп кетеді. Ол ұзақ уақыт дәліздерді аралап жүріп, ақыры Елизавета патшайым ұйықтап жатқан жатын бөлмеге тап болады. Майкл бөлмеге кіріп, патшайымның төсегінің шетіне отырады. Перденің сыбдырынан оянып кеткен Елизавета қарсы алдында бейтаныс, үсті-басы алба-жұлба адамның отырғанын көреді. Сарай күзеті мүлдем естімей қалған еді. Бөлмеде көмекке келетін ешкім болмады. Кез келген адам бұндай сәтте айқайлап, үрейге бой алдырар еді. Бірақ патшайым өзінің тектілігі мен суыққандылығын танытты. Ол қарсылығын білдіріп, айқайлаудың қауіпті екенін, бұл адамды ашуландыруы мүмкін екенін бірден түсінді. Патшайым орнынан жайлап тұрып, оған жылы дауыспен тіл қатты. «Сізге не болды? Маған айтып беріңізші», деді. Содан кейін әлем тарихында бұрын соңды болмаған таңғажайып орын алды. Ұлыбритания патшайымы мен түнде үйіне басып кірген ұры төсек шетінде отырып 10 минут бойы емен-жарқын әңгімелесті. Майкл Фаган патшайымға өзінің қиын өмірін, жұмыссыз қалғанын, отбасылық мәселелерін және қоғамнан ешқандай қолдау таба алмай қалай жалғызсырағанын айтып мұңын шақты. Патшайым оның сөзін бөлмей, тап бір психолог сияқты мұқият, жанашырлықпен тыңдады. Ол бұл адамның зұлым емес, тек көмекке зәру, шарасыз жан екенін сезді. Әңгіме барысында Майкл шылым шеккісі келетінін айтады. Патшайым бұны мүмкіндік ретінде пайдаланып, «Қазір мен сізге темекі алып келейін» деп сырттағы қызметшілерге белгі береді. Осылайша бөлмеге күзетші кіріп, Майклды ұстап әкетеді. Ең таңғаларлығы, патшайым оған күш көрсетпеуді және дөрекілік жасамауды талап етеді. Кейіннен Майкл Фаган түрмеге емес, психиатриялық емханаға жіберіліп, емделіп шығады. Ол өзінің сұхбаттарында патшайымның сол түнгі мейірімділігі мен тыңдай білу қасиеті оның өмірге деген көзқарасын толық өзгерткенін айтқан. Бұл оқиға бізге мынадай ғибрат береді. Кез келген тығырықтан шығар жол агрессия мен үрей емес, сабыр мен диалог. Кейде ең ауыр жағдайдың өзін тек жылы сөзбен және тыңдай білу мәдениетімен шешуге болады. Нағыз көшбасшы мен текті адамның күші оның қаруында емес, оның ішкі тоқтамы мен мейірімінде.